Ел жолдарында 10 күндік автобус жедел алдын алу шарасы басталды. Патрульдік және әкімшілік полиция, учаскелік инспекторлар іш шараға тартылған. Тәртіп сақшыларының басты міндеті қоғамды көлік жүргізушілер мен жолаушыларының қауіпсіздігін қамтамасыз ету, апат санын азайту. Жол қозғалысы ережелерінің сақталуын бақылау және жолаушылар көлігінің техникалық жай-күйіне мониторинг жүргізу. Дүйсенбіден бастап қалада және аудандарда арнайы рейдтер ұйымдастырылып жатыр. Тек қалалық және қалааралық автобустар ғана емес, сонымен қатар такси қызметтерінің көліктері де назарда. При рейдовых мероприятиях выявляются такие нарушения, как рейдтік шаралар кезінде көлік құралының техникалық жағдайында ақау шыққан, қауіпсіздік белдігін тақпаған, көлікті басқару кезінде ұялы телефонды пайдалану сияқты бұзушылықтар анықталады. Өкінішке орай жүргізушілер автобусты басқару кезінде телефонмен сөйлесуге, фильмдер көруге мүмкіндік береді. Жедел алдын алу іс-шарасы басталған екі күннің қорытындысы бойынша облыс жолдарында 128 жол қозғалыс ережесінің бұзушылығы анықталды. Оның ішінде рульде телефонды пайдаланудың 35 фактісі, 19 маневр жасау ережелерін бұзу, техникалық байқаудан өтпеген көлікті пайдаланудың 9 фактісі анықталды. Сондай-ақ екі күннің қорытындысы бойынша бір жүргізуші көлікті мас күйінде басқарғаны үшін ұсталды. Также за январь месяц текущего года на территории ағымдағы жылдың қаңтар айында біздің облыс аумағында 15 жол көлік оқиғасы тіркелді. Оның нәтижесінде 6 адам қаза тапты және 20 адам жараланды. Жыл басынан бері облыс аумағында жолаушылар көлігінің қатысуымен ірі жол апаттары тіркелген жоқ. Автобус республикалық жедел алдын алу шарасы 2 наурызға дейін жалғасады. Жанбота Естайқызы, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.